Тағдырдың жазуымен мүгедек арбасына танылған жетісулық жас кәсіпкер халықаралық грант иегері атанды. Жапонияның Қазақстандағы елшілігі арқылы ақысыз көмек әлеуметтік жобасына қатысқан елдостың айы оңынан туды. Жақында күншығыс еліне жіберген құны 25 миллион теңге болатын жобасының мақұлданғаны туралы қуанышты хабар жетті. Тағдырдың соқпақты жолында қиындықпен бетпе-бет келіп түрлі ауыртпалықтарды еңсере білген жас кәсіпкер өзі сияқты мүмкіндігі шектеулі жандарға үнемі көмек қолын созыр. Талдықорғаннан мүгедектерге арналған дене шынықтыру орталығын құрып, су дертке дауа, жанға шипа болған. Алакөлдің жағасынан пансионат ашқан ол, тынбай еңбектеніп келеді. Кәсіпкер ұтып алған халықаралық грантына облыс орталығынан мүмкіндігі шектеулі жандарды спортпен сауықтыруға арналған кешен ашқысы келетінін айтты. Спортивный реабилитационный комплекс болады. Өйткені жатақханасымен бірге және спорт залымен бірге и құдай қаласа бассейнде бірге қосқым келеді, өйткені бассейнде жүріп үйренуге өте ыңғайлы.